Студияға келмей жүрген бір үміткеріміз бар еді. Бүгін бір керемет күн болды ма, сәтті сәрсенбі шынымен сәтті болды ма екен. Арыстан студияға келді, ол үшін мөлдірді ортаға шақырам. Я мөлдір, соңғы күндері мүлдем көңіл күйін жоқ, бәлде не болып жүр саған? Я бір-екі күн бойы настроением жоқ болып жүрдім. Не себепті? Себебі Арстан екеуміз уже 4 күн болды кездеспедік. Және де мен оған кешеде жаздым, не болды деп, түсіндірсін деп. Бірақ ол не болды деген сұраққа вообще ответ қайтарған жоқ. Мен жазған болатын, привет, қалайсың, бүгін эфирға келесің ба деп, бірақ ол жазып жіберіпті, мен енді ғана қалаға кірдім, үлгермей қалдым, болды. И все. И сондықтан да, соның бәрін білу үшін Арыстанды ортаға шақырсақ. Иә, шақырайық. Арыстан өзі де сығалап қарап тұр екен, Арыстан келе ғой. Қош келдің Арыстан, көріспегелі біраз болды, қал жағдайың жақсы ма? Иә, мен өзімде сағынып қалдым, қатты асығып келдім бар ғой. Соған алдында шет жақтарға, шеткі қалаларға жұмыс бабымен барып, ол жерде енді 2-3 күндей болды. Келдік. 4 күн бойы кездеспедік деп мөлдіріміз кішкене ренжіп отыр. Иә, со мен де білемін, со ренжіп жүрген. Кеше жаз жүріп осындай деп айтып қалаға енді кіріп отырмын. Бұйырса ертең барам деген сияқты. Сол көп ренжіп отыр. Келдік дейсің. Студияны сағынып келдің ба? Жалғыз мөлдір емес. На не ол? Мынаған емес, мөлдір деген әппі әдемі аты бар, есімі бар. Енді негізі мөлдір деп айтайын деп едім, просто студия. А в общем барлықтар ренжіп отырсыңдар ғой, мен түсіндім, иә. Андай обида жиналып қалған ғой енді редакцияңда. Жоқ, редакция саған не үшін ренжиді? Редакция Арыстанмен танысып жатқан жоқ. Жалпы не отыр да андай, қаншама звонок келіп жатыр, бірақ сөйтіп ұстамайды. Шет жақта болғаннан кейін, қаланың сыртында болғаннан кейін, өздеріңіз білесіздер, жолда болғаннан кейін, жолда қатты бір интернет ұстамайтыны. Сол себепті мен барлығын енді қақта түсіндіргем, мен жолдамын, қалаға енді кіріп жатырмын, бірақ ертең барам деген сияқты. Бұл жерде тағы қайталады. Студияны сағынып келдің ба деген білмеймін енді. Өте бір қате нәрсе, студияны сағынып келсе мен просто... Арыстан, мен сөйлеп жатқан сияқты едім. А, айта беріңіз. Қызық жағдай білмеймін, сен емес, бізге ренжулі сияқтысың ғой, редакция маған хабарласады. Редакция неге хабарласады, Арыстан? Мен нормально келдім жаққа, әдемі ол келдім, ә? Көңіл күйде күшті, бірақ келін осында бәрін түсіндіруге мүмкіндік берген жоқта, сен студияны сағынып келдің ба дейді. Диана хан, рұқсат етсеңіз бір. Енді, конечно, 4 күн бойы хабарласпасаң. Тағы да айта кетейін, келген сайын біз сен құрметтейміз ғой, Арыстан. Жақсы, әп әйбет баласың, әзіліңді көтереміз, әзілдесеміз. Бірақ енді Диана ханым сөйлеп жатқан кезде сен. Бөліп жатсыңдар, бөліп. Сен биткен сайын бар ғой, саған бітсен. Тит деген, алақанда ұстаған сайын, басқа шықпаса шарсың. Мен бұрын соңында ұшақта отырған барлығын білемін даршы, бірақ ең бірінші пісмілядан келгенен кейін студияны сағын келдің ба деген қате болады даршы. Не оқ қалды, мен айтайын, Диана ханым сөйлеп жатқан кезде сен қарсы шығып сөйлеп жатсың да, давай тыңдайық бәрін. Мөлдірдің ренжуге құқығы жоқ па, сені үміткер болып келді мөлдірге? Жоқ, мен мөлдірдің ренжісін ені білейін да, мен де кішкене адам ғой, мен де өзімнің енді айтайын да, мен қайықта болдым, не үшін ренжіп жатыр, қандай сәттері болды, айтайын да мен де. Айта ғой? Айа, вот деймін, сол мүмкіндік берсіндерші маған, бересіңдер ма? Бересің ба?
Бисмилладан келіп студияға сағынғансың ғой сен, похоже, деп ше. Ондай бір қатты бір неге оны студияда Арстан? Допты сен қалай қатты лақтырсаң, солай келеді дейді ғой, жайлатсаң, жай келеді. Арстан, сен мына жерде постоянно айтасың ғой, тыңдап үйренейік, сен тыңдап үйренсеш. Давай тыңдай, хорошо. Даярден көріп тұрсың ба, сырт жағынан қандай болып отырғанын? Мен білемін де, ауран қандай екенін ше, мен кірген кезде білемін уже, кім қалай, уже қалай қарап отыр. Арстан, сен бізден қарағанда сен жақсы білесің ғой, кішкене сабыр сақта. Все хорошо, мен жақсы білемін, одан кейін мен тыңдасаңдаршы енді. Мен жақсы білемін ғой. Сен де тыңдап үйрен кішкене. Енді мен айтып отырмын ғой өз жағдайымды. Мен қайықта болдым, мен қаланың сыртында болдым. Өйткені қаланың сыртында 3-4 күн жүрдім. Қаншама мелочьтар болды, оның бәрін айтып отыратын яқтай ондай орын емес қой. Жоқ, вот именно, сен неге маған хабарласып айтпадың? Вот осылай осылай осындай жағдай болды деп. Кеше мен сені даже жазып жібердім ғой, не болды деп. Сен ондай ештеңке айтқан жоқсың, Арстан. Дұрыс-дұрыс, шапалағымдар. Айтып жүрсем бола ма? Сен де айта, бәрін тыңдап алайық бірінші. Ержан осы жерде шыр-пыр болған кезде, моли, сен қатты ренжіп едің. Негізі ше, осы бүгінгі жай соның куәсі болып тұрған сияқты. Тіпті жаңа шығып келіп амандасқан кезде, всегда кейін сен құшақтап амандасатын. Келді дағына, көшедегі адаммен амандасқан сияқты дағына қайта отырды да, сырт көзге жаман көрінді шынымен. Төрт күн деп жатырсың, я төрт күнде бір хабарласып айтуға сенде мүмкіндік болды. Қара, төрт күн бұрын не болды? Итак, айтып жүрейін саған. Төрт күн бұрын не болды екеумізде, моли екеумізде? Білмейсіңдер ғой, дұрыс па? Енді соны айтып өт. Вот енді бастайын десем, мына қайта-қайта бөле бересіңдер мен сөзімді. Қал жерде қатысушылар ешкім сөйлемейді, мен де сөйлемей қояйын, ақырын алмай отыр екен. Жоқ, Диана ханым олай керек емес, сөйтіп мен де сөйлемейін деген. Просто мен өз жағдайымды түсіндіріп жатырмын келесі. Мен осы уақытқа дейін сені қатты сыйлаған едім. Мөлдірдің сразу келіп студияны сағындың ба? Мені деген сияқты әңгімес керек емес та олай. Жарнамадан оралдық. Еуразия бірінші арнасында қосылайық жобасы біз жалғастырамыз. Ортада Мөлдір, Мөлдірдің үміткері Арыстан. Ал жалғастырайық, Арыстан, Мөлдір. Араларыңызда не болып жүр, кім кімге ренжулі, қандай мәселе бар? Бұл жеңішке қыз бастасын. Және де айта кеттім ғой, сен неге бұл жерге шығып маған түсіндірмекшісің барлығын, оны сыртта да түсіндіруге болушы еді ғой, сен вообще хабарласқан жоқсың ғой. Сондықтан мен саған айттым, студияны сағынып келдім ба деп. Иә, сағынып келдім студияны. Енді қараңдар, кеше мен келдім, түстен кейін келдім қалаға. Звондадым, осындай неше түрлі жұмыстар шығып қалды, ана жаққа кіріп шығу керек болды, мына жаққа кіріп шығу керек болды. Сонымен студияға ертең барамын ғой, барлығын сол жерде халықтың алдына болғаннан кейін халықтың алдына түсіндіремін деп. Бір жағы ол дұрыс сияқты менің ойымша. Ешкім келмегенімді бір жағынан, и не болғанын эфирде түсіндіргенім дұрыс болар, өйткені 3-4 күн история салмадым, көбісі білмейді не болғанын. Кеше салып бастадым, екен қалаға келдім и бүткіл жағдайды, Мөлдірмен болған жағдайды осы эфирде түсіндіруге өзім шешім қабылдадым. И мен бүгін келіп тұрмын и түсіндірейін десем, и сразу бізді что-то мені андай суық қарсы алғаннан кейін мен кішкене бір жынданғаным рас та. Адам бірінші келіп түсіндіргеннен кейін ренжу керек та, не үшін екенін. Бұл тұр, студияны сағынып келдің ба деп ше. Базар жоқ, ренжісің бар шығар, но мен де айтуға құқым бар шығар. Не болған? Айт. Жоқ, мен айтып отырмын, сен оған жеткізбедің ғой. Жоқ, енді айтып тұрмын ғой, сен сыртта айтуым керек. Мен айтып отырмын ғой, мен айтып отырмын. Мен саған жаздым. Екеуміздің ара қатынасымыз ғой бұл жерде. Қара, мен сен маған жаздым ғой, бүгін эфирге келейін, мен бүгін келе алмаймын деп айттым ғой саған. Иә, мен жазып жібердім ғой саған, не болды деп, сен маған үндеме. Жоқ, перепискаларды көрсетсек болады, бірақ зачем? Мен саған жазып жібердім, бүгін эфирге келе алмаймын, осындай осындай. Мен сырт жақтамын деп айттым ғой. Бүгін келемін кешке қарай бұйырса. Айттым ғой. Вот көрдің ба, білмеймін, үшін сен кеш жауап беріп отырсың. Неге айтпайсың, не болғанын, жазып жіберген можно было бы. Сен еще кешке келдің, иә? Вот кешке хотя бы, давай встретимся осындай осындай жерде деп кездесуге болушы еді ғой. Кеше менің дос балам беташары болды. Ол жақта болдық, мына жақта болдық, екеуміз қол тимеді. Мен айтып отырмын, тағы қайталап өтейін, бүткіл нәрсені ертең эфирде айтамын деп өзім шешім қабылдағам. И бүгін келіп отырмын мен. Айтсашы енді. Жоқ, айтып отырмын ғой енді, бағанадан бері айтып отырмын ғой.
Мен қалада жұмыс ба мен болды. Мен саған ең бірінші үміткер болып келе алмаймын, қолым тимейді. Қатысушы болып та отырамын, өйткені жұмыстарым көп. Мен аяққа шығам, мына жаққа шығам, сол себепті мен жақта көп уақытын кетіре алмаймын, сол себепті мен жұмыстарым боламын деп ең басын шығып кеткенін сол себеппен шыққан. Мен саған үміткер болып келе алмаймын. Но екеуміз телефонмен сөйлескен кезде өз бақытыңды тап, бірақ болмайса барып қалуың мүмкін. Уақыт көрсетеді деп айтқаным рас. Иә? Бірақ мен келдім, бірақ мен түсіндірдім ғой. Көбінесе уақытым болмайды деп. Мөлдір саған да айттым мен. Мен барлығын түсінемін ғой, бірақ 5 минут даже звондап хабарласуға болады ғой. Мен саған жазып жібердім ғой. Аудиозаписпен жазып жібердім ғой. Осылай осылай. Кеше ма? Оның алдында. Хорошо. Ладно. Ұрыспай қойыншы мен. Жоқ, Ашман, сен просто түсіндіріп айтсайшы. Ладно, сенікі дұрыс. Сенікі дұрыс. Жоқ, не надо маған ехидно. Енді не істеймін мен қазір түсіндіріп айтсам түсінбейсің. Нормально түсіндіріп айт. Не болғанын, не үшін сен хабарласпадың. Мен саған айтып отырмын ғой, жолда болдым, ана жақта болдым, мына жақта сеті ұстамады. Түсінесің ғой, жолда кетіп бара жатқанда сеті ұстамайтын. Ладно, хотя бы бара жатқанда жолда можно было позвонить, осындай осындай жерге кетіп барамын. Енді айтып үлгердім ғой саған. Вот, мен саған айттым ғой, мен бүгін эфирге келе алмаймын, бүгін мен кетіп бара жатырмын деп айттым ғой саған. Ақшида немене сеті ұстамай ма сендер? Ақшида да болдыңдар ғой. Ақшида емес, мен Талорғанда, Сарыөзекте болдық. Вообще сеті ұстамай ма, даже звондауға? Давай сол жаққа бірге барып көрейік, сосын көзің жеткізейік. Мен білмеймін, қалай түсіндіресің саған. Арыстан, Талдырғанда мен жақсы білемін. Сарыөзекте тем более сет ұстайды. Давай, қара, енді қара. Давай, екеуміз барайық та, сенде қандай не ұстайды? Телефон ма әлде не ма? Актив. Актив па? Арыстан, ол жерде сылтау емес, сен мына жерде қазір жас балаң әңгімесін айтып отырсың. Жоқ, сен бауырым, сен мен бірге болған жоқсың ғой. Өз жоқсың. Қалай ұстамайды сен? Сен бауырым, мен қасымда болған жоқсың. Мен қасымда дикөш болды. Сен мына жерде отырған сылтау айтып отқан сен қызық екенсің ғой. Ладно, Арыстан, қойшы. Енді бәрін қойып сеттен көрейін. Арыстан, кеше сен келдің ғой қалаға, кешкісін. Сол кезде хабарласпадың ба? Вот, осылай осындай осындай жағдай болды. Осы себептен сен хабарласпадың. Енді Мөлдір жан мені бәрін ол жерде түсіндірейін деп келіп едім ғой мен енді. Сен зачем бұл жерде түсіндіресің? Сен маған түсіндіру керексің ғой ол нәрсенің барлығын. Қарас, сен мен звондаған кезде сен ұйықтап жатасың да? Или болмаса эфирден шаршап түнде ұйықтап жатасың. Мен ұйықтап жатсам да мен трубканы аламын ғой. Жарайды енді, қойшы, мега дұрыс емес бола үшінші, мен қызбен ұрысып отырып ертең тағы бір түрлі болып қалмайды. Жоқ, бұл жерде ұрысып емес, бұл жерде сенікі дұрыс, мега дұрыс емес, мен звондамаған үшін кінәлімін. Хорошо, мен кінәлімін, мен кінәлімін. Хорошо, мен кінәлімін, все. Осылай бітірейікші әңгімені. Сет мет деп ана активтан көріп, теледидан көріп керек емес. Арыстан, ассалаумағалейкум. Мен саған бір шынайы сұрақ қойғым келіп тұр, соған шынайы жауап берсең деген ниеттемін де. Сен постоянно шынайы сұрақ қоясың ғой негізі. Саған ұнай ма Мөлдір? Мен маған ба? Иә. Біз төрт күн бұрын кездескен кезде есіңде ма, біз неге бардық қой, қалай еді, бір ержандар болды ғой сол жақта, қандай бір суши еді, бірдеңеге бардық. Сол жаққа бардық та, отырдық қой, сол жақтан шықтық. Мен сені шығарып салдым ғой, сол кезде кетіп бара жатқан кезде сен андай суықтық сезілді да, мен сені осы құшақтап нетіп жатсам, тоштасып жатсам, ой бүйтіп түседі да, сосын тұрдым да, мен жай ма сенікі, как то сен тұрып енді бүйткенің қызық болды десем, мен сол кезде бір нәрсені түсіндім да, то что біз бірімізге келмейтінбіз ше, андай бір. И сол кезде ойланып қарын, ана Сұлтанның бір сөзі бар еді ғой, бір жақсы сөзі, бір эфирде көргенмін, адам өзінің керек адамын іштей сезеді деп ше. Сол кезде түсінеді, ол қай моментте болды, ол белгісіз момент дейді да, ол бір күні болсын, бір күні ерте ма кеш пе, ол іштей сезеді дейді да. Сол кезде бір андай бір не болды да, бір көп нәрсені түсінгендей болдым да, мен қанша стараться етсем де менің адамым емес. Арыстан, тұра тұршы, мен айттым ғой саған, сол кезде екеуміздің арамызда түсініспеушілік болды. Мен саған айттым ғой, біз екеуміз жұп емеспіз, олай құшақтап керек жоқ деп. Жоқ, түсіндірдім ғой. Біз енді жұп емеспіз, қалай сен мен құшақтап жүресің, это нормально? Ойбай. Тем более халықтың алдында жүрміз ғой. Біз қатысушы болып жүрген кезде мына жақта құшақтап жүрдім ғой, сол кезде мынаны айтпадың. Дұрыс айтады, мен де қоса кетейінші, мына жерде келген кезде дашамен амандасқан кезде құшақтап амандасатын едің ғой, мойлай сен бір 3-4 күнде не өзгеріп кетті сенде? Тілің шығайын депті. Мысалға сен бірінші кезде Арыстанға любой біреу сөйлесе прям атылып сөз бермей бізге сөйтіп отырған деді, не деген нәрселерін жақтап Арыстанды, а қазір сен прям Арыстанды уже өзі де сезді ғой, сенің сезімің жоқ екенін. Енді жақтаудың да жақтауы болады ғой, мен енді оны постоянно жақтай бермеймін ғой, дұрыс емес жерлерін айтып отырмын. Жоқ, сен дұрыс емес жерлерін айтқанда сен қазір келгеннен уже сен атылып отырсың ғой былай айтқан кезде. Потому что мне не нравится такое отношение, маған 3-4 күн араласпай кеткен. Біз саған басында айттық қой, Арыстан романтики бола алмайды.
сондай сәл отношениес грубый болады, сондай болады, бәріміз айтып қой, нәрді отқан арам. Басында ондай болған жоқ, басында барлығы жақсы болды, екеміз жақсы араластық, ол да маған өзінің ішіндегісін барлығын айтты, постоянно хабарласып жүретін, кездесуге де бардық. Одан кейін, вот последний пятницадан кейін өзгерді. Жоқ, мен айтып тұрмын ғой, мен басқа қалада болдым деп, сен не ап түсінесің? Вот именно сөйлескен мен сол менмен сөйлескен 3 минутын өлтірге бөлдім. Мен сол кезде жаз жібердім ғой сол кезде. Жоқ, звондай салғаш. Енді жаз жібердім ғой. Маған айтсаң, темірлан мен сенімен сөйлескен дейді, мөлдірмен сөйлескен. Енді бауырым 11:30-да 12-де звондасам өшіп тұрды номер. Не істеймін мен? Жоқ, ой, қойшы, қашан өшіп тұрды? Мөлдірсен звондамаған уайым. Сендер кабутта бар ғой, мен басқа планетадан келген сияқты болып тұрдым да ше. Рас қой, мен түсінбеймін да, мен звондадым десе сенбейсің. Мен сендер қалай сендіремін? Диана ханым, айтып кетсем бола ма? Арыстан, мен сені білетін болсам, сен любой амал табасың біріншіден. Екіншіден, сен романтик жігіт емес екеніңе мен мүлдем сенбеймін. И үшіншіден, біз даже бәріміз кездескен кезде мөлдірді сен құшақтағың келген кезде, арбатта сол кезде мөлдірде құшақтамашы мені деп қолыңда бүйтіп сырт алып тастаған. Сол есіңде ма? Есіңде. Енді қара, сен енді алдында Ержанмен кездескенде сол кезде ол бір құшақтаған бермеген кезде сол кезде сразу, ой жоқ, менің адам емес деп сол кезде түсініп қалдым ба? Ой, жоқ, біз жеке қайтқан кезде, мен деген кәдімгі шығарып салған кезде ол кезде ешкім алмады, сен де болған жоқсың. Ол кезде ешкім болған, екеуміз ғана болдық. Мен айтып жүрсем бола ма осы жерде? Жаңа сен мөлі айтып жатсың ғой, құшақтауға біз әлі жұп емеспіз деп жатсың ғой. Бірақ мен құралай Ержан барлығымыз отқан кезде құшақтаған не бетінен кәдімгі сүйген кезде барлық адамдар сол жерде көріп отырды ғой. Сол кезде неге шамалы қой деген нәрселер болған жоқ қой, например? Сен қазір айтып отырсың. И еще тағы да екеуіңе жеке жеке сұрақ қойып кетсем бола ма? Арыстан, сен әлі таныстық үстіндесіңдер, жұп болған жоқсыңдар, бірақ прямой эфирде отырып, бұрынғы қызбен сөйлескенің дұрыс деп санайсың ба? Қай бұрынғы қыз? Қай бұрынғы қыз? Сен қай күн екен есіңе түсір, Араймен прямой эфирде отырдың. Кіммен? Араймен. Онда ешқандай болған жоқ ондай. Кәні алып көрсеш, факт па, или біреуді алып көрсеш, онда ештеңе болған жоқ. Мен 100% айта аламын, сен өтірік айтып отырсың. Точно? Yeah. Мен өтірік айтып отырған жоқпын. Енді кәні енді? Мен ондай ешқандай арайды, ондай дату жынды қыз емес, мен прямой эфирде отыратын. Өзінің намысы бар, өзінің ол болды, екеуміз айырылысқаннан кейін ол мен прямой эфирде отырмайды, тем более. Жарайды, намысы бар, сондай қыз екен. Айгүл, зачем олай өтірік ол жаққа келдің? Мен өтірік айтып отырған жоқпын. Информацияны. Ол нәрсе дайректе бар. Енді әкесі енді. Өтірік, давай, мен күтемін. Лично 3.5 сағат күтемін осы сен. Хорошо. Фактында. Әкел. Ал енді саған сұрақ қояйын, ол нәрсе бар менде, ойымдама. Сол таныстық үстінде. Давай, осы сәт жаттап алыңдар. Олай. Қара, факты бар. Мен Араймен сөйлескен. Қара, Айгөлек, тыңдаңдар. Осы жерде кім өтірік сөйлеп жатыр, кім шын сөйлеп жатыр? Айгөлек айтып жатыр, менде бар деді. Осы сөз жаттап алыңдар. Бұда бұл кісіде бар екен. Мен тоқта Арайда 2-3 күн бұрын Араймен прямой эфирде шыққан. Мен интернетте енді қара. Бұда бар екен. Көрейік. Мен лично осы факт үшін мен келетін боламын, осы қайта-қайта Айгөлек дәлелдеп беру керек осын. Хорошо. Жарайды, енді екінші сұрақ саған, Моляға. Сен мынау өзім ненен білесің, саған біреу айтып отыр ма? Таныстық үстін, в смысле біреу айтып отыр? Білмеймін ғой, сен мынаны өтірік нәрсе қаяқтан шығарып отырсың? Мен өтірік нәрсе шығарып отырған жоқпын, мен дайректіме келгеннен кейін мен 100% айта аламын, сен өтірік айтып отырсың мынаяқта. Сен өзіңдікін шын екенін білсең, енді не үшін кейіп түсіп отырсың? Жоқ, мен таңғаламын да, бұндай өтірік сөз, Айгөлек, сен не үшін айтып отырсың? Хорошо, мен саған қазір шыққаннан кейін көрсетейінші, ерінбей, хорошо? Давай, давай, мен лично сен артынан қалмаймын осы пайда. Айгөлек, қазір сол мүмкіндік бар, шығып ұялы телефонды алып келіп Арыстанға немесе бізге көрсетіп сен егер ол бар болса. Хорошо, қазір. Иә, Араймен студиядан шығып келіп қазір. Диана ханым, айта кетсем бола ма? Арыстан, қош келдің. Келесі атылып жатсың да, ешкім сөзін жоқ, ешкім сөзін тыңдап жатқан жоқсың, бөліп жатсың. Енді сен өз кінәңді біліп отқан жоқсың. Хотя бы кешірім сұрап не қылуға болады? Бір уақыт табуға болады ғой, хабарласып сөйлесуге болады. Біз оны тыңдамаймыз. Қазір кім ренжіп ойласын? Да, мен де келісемін. Мен түсіндім, қарашы. Жоқ, сен бөлмеші. Сен үйренсе тыңдауды. Хорошо. Келіп бөліп жатсың, үлкен сөйлесе де, кіші сөйлесе де, сен өз сөзіңді айтып жатсың. Сен өз кінәңді біліп отқан жоқсың да? Айгүл ханым. Енді кімнің ренжитінде орны бар ғой? 5 секунд баға берсеңіз, мен осы жерде жаңа ғана мен өз кінәмді мойындадым. Мен кешірім сұрадым, мен мойындап тұрмын, менің кешірім, мен дұрыс емес екен. Мен кешірім сұраймын, то, что мен жауап бергеніме, мен как-то осылай сетті сылтауратқаныма, мен кешірім сұраймын. Осы теман жабайық. Мен кешірім сұрап отырмын. Айлита,
Салтанат. Негізінде айт кетейін деп едім, кеше мөлдір екеміз бірге қайттық қой біз. Сол кезде бір реніш көрдім да көзіне, сұрадым мен, арсан екеулерің қалай деп. Айтты мөлдір. Мөлдір өзің білесің ғой. Төрт күн бойы хабарласқан жоқ дейді. Кешірім сұрасын мына жерде, кешірім сұрамасын, бұл кісінікі арстандық вообще дұрыс емес. Осы кезде өзім көзім жетті, осы кісіге келгеніме өкініп кеттім. Ең бірінші. А, мен келдім бе, ол келді ме? Да, мағам да ондай арақатына керек жоқ шынымен де. Мне не нужно такое отношение, что ты кон жок полпкету. Хорошо. Моля, нажигать не жить. Зачем без арахат нас хоробжат румыз, если сенде что ты кон ой бай жок полпкетсен. Еще тратта баска вузну бывшаларми сулешретта. Не имя ни ек кызын басын қатыр жүрсін. Мөлдір, еще алдын айт кетейінші, біз отырған кезде, тамақ жеп отырған кезде, Нұрсұлтандар айтты, арыстан сондай мұндай деген кезде, жоқ, мен арыстан жақсы, күшті, керемет деп, біз саған қайталап айттық, оған дейін айттық, сені жобадан сыртында арақатымыз жалғастырақ деген кезде, біз кетпе деп айттық, өйткені арыстанның жауапкершілігі жоқ деп, басын айттық, yeah. Бірақ сен өзің өз ойынан қайтпаған соң, біз жарайды көндік, кішкен жүре тұрсын, көрсін, содан кейін білдік, что сені осында жағдай болатын. И бұл жерде сен өзің мына жақта тыңдамағаның өз кінәң деп ойлаймын. Арыстанды білдің ғой сен, осы жерде жүрген кезде білдің ғой, жұлдызға тиісіп жүрген кезде, саған тиісіп жүрген, басқа жақта еще кешіп жүрген, еще плюс Ержанға ренжіп отырсын, шындық айтқан кезде. Жоқ, Салтанат. Бұл жерде кінәң тек қана өзіне, өйткені арыстан өзгермейді. Нет, до этого отношениесі оның мағам деген вообще басқандай болды. Вот айтып тұрмын ғой, пятницадан бастап ол өзгерді. Оған дейін мен оған сенетім, мен оған сендім реально. Салтанат, сіз 5 минуттан кейін не болатынын білесіз ба? Қыз жақсы көрді, қыз көргісі келді. Қара, 5 минут емес, адам характері ертең күн не болатынын көрсете алады. Адам қазір бүгін жауапкершілік жоқ болса, ертең өзгеріп кетпейді. Ол бүгін. Енді вообще арыстан уже басында көрінді, что просто жай ғана симпатия болды. Енді керемет мөлдір әдемі. Но бірақ бұл жерде арыстан жоба үшін келген сияқты. Өйткені өзім жұмыс үшін деп кеттім. Я хорошо. Вот именно сен мен үшін келдің ба, әлде вообще я тоже не поняла мына жерде. Сен осында келесің, я алдында пятница күні кездестік, все, сен өзің той жұмыстарыңмен жоқ болып кеттің, енді бүгін келіп тұрсың. Если алдында сен маған айттың ғой, давай жобаны сыртында жалғастырайық, жобаны сыртында жалғастырып мен шығып кетсем, өйткені мен осылай 3-4 күн келмей қалатынымды білдім ғой. Сөйтіп 3-4 күн жоқ болып кететін кездер болушы еді. Жоқ, мен айтайыншы бір минут. Мөлдір, кінә күнә емес деген сөз бар да, короче. Сен, біз саған действительно айттық, саған мынарда да арыстан бір битайып саған романтика көрсетті деп мен айта алмаймын. Сен мен жеңіл ұстап, ойнап, сөйтіп сөйтіп. Біз саған айттық, сенде осындай жағдайлар болады. Кездеспей қаласыңдар, көңіл бөлмейтін болады. Соның бәрін жоқ, мен болды. Бәріне дайынмын, мен бәріне мынандаймын деп сен өзің аузыңнан шыққан жоқ деп айтпа. Тұра тұршы. До этого мен ол кісімен бірге кеткен жоқпын, дұрыс па? Ома, давай сен жоба дейсің, жоба болса қатысушы болып отыратын еді арыстан. Жобаның сыртында жалғастырайық деген кезде мен оған жоқ деп айттым. Бірақ ол екінші қадам жасаған соң мен оны зауважала, то что екінші рет келіп тұр деп. И көрейік дедім, көрдік, и вот отношения. Сен мысалға сен жоба дейсің, сен де бағдарламаға мұқтаж болып отырсың ғой. Сол кезде арыстан кетіп дегенде сен не ақып кеттің ғой, бағдарлама не керек мұзы. Мен айтып тұрмын ғой, мен сол кезде была не уверена, бірақ екінші рет келген кезде мен уже сендім, екінші рет келіп тұр деп. Эмоцияларың қалай болды? Арыстан мына жаққа саған келген кезде қолың дірілдеп, бәрімізге атылып, прям бір ғашық адамдар сияқты отырдың ғой, досыңды сатып кеттің ғой сен. Ол жерде досты сату деген, давайте теманы закроем, досты мен сатқан жоқ, мен өз пікірімді ғана айттым. Сен әлі араласпайсың досыңмен сол? Араласамыз, қазір араласамыз нормально, бірақ бұрынғыдай қатты емес, мен өзім үшін шештім и все. Бірақ бұл жерде сен не қаладың, соны алдың. Жоқ, сендер айтып жатсыңдар ғой, ойбай мына жерде ғашық болып неттің деп. Мен негізінде өмірде де сондай адам ғой, постоянно күліп жүрмін, өздерің де көріп жүрсіңдер ғой. Қашан мен бір настроениесіз жоқ болып жүрдім? Үміткерлерің келгенде ондай сенде не болмады, эмоция болмады? Мен потому что айттым, я симпатия болды деп, екінші рет келгенін мен заценила. И все. Жаңа ханым, мен мөлдірді қорғай кетейінші, Нұрсан үйтіп керек емес, өзі жүрегі ауырып отырған қызға қайта-қайта баса бер. Жоқ, жүрегім ауырып отырған мөлдір, мен білемін ғой, алдында Жаңа ханым мен жақын қойып, жүрегі ауырып отырған жоқ. Жоқ, арыстан мен айтқан мөлдірге, мөлдір бауыр бас қалма, ертең мынандай жағдай болса өзіңе қиын болып, сол кезде маған бір рет атылды, сен ақыл айтпай қой, сосын мен де негізі ашушамын, қайтадан жақындап келдім. Мөлдір дедім, саған қарындасым ретінде айтып тұрмын дедім да, бауыр басып қалма деп. Мына жерде
единственный мен көріп тұрған нәрсе мөлдір қатты ұнатып қалды. Сосын арыстан осы уақытқа дейін істеп жүрген нәрселер бәрі ұнап-ұнап келді де, бір моментте көңіл қалып қалды да максималды түрде. Соны арыстан сол үшін сұрап отырмын ғой, қызын басын қатырмай, либо жоқ деп өзің до конца етпей-ақ ете салу керек. Мөлдір саған сұрақта тұрмысқа шықтың, күйеуге шықтың, күйеуің бір балық аулауға кетіп қалды да бір күнге. Бірақ 5 күн жоқ болып кетті, связи жоқ, ешбір нәрсе жоқ, сен ажырасып кетесің бе? Вообще не в тему ғой. Қалай не в тему? Сен үйленуге келе жатқан отношение ғой бұл. Бірінші қадамы ғой. Ол бір күнге кетті. Ол қалай 5 күнге жоқ болып кетті. Нұрсұлтан, сөзің жаны бар негізі. Дұрыс айтасың қара. Дұрыс жаны бар шынымен де ше қара. Андай бір ренжі қатты бір өкпелеп дау болатындай нәрсе көріп отқан жоқ мен яқта ше. Мен жағдайымды түсіндіріп отырмын. Сен айтып отырмын. Бұл ауыр нәрсе болмаса, айлысып кететіндей, бір бочит болып кететіндей бір білмеймін енді. Вроде 4 күн бұрын екеуміз соңғы рет шығарып салғанда мен саған айтқан, менде суық сезім. Жоқ, Диана ханым. Нұрсұлтан бар ғой, тозат шығарсын. Мынаны вообще түсінбеймін де мен. Не айтып отыр? Постоянно келісетін мына мен. Жоқ, нормально айтып отыр, пайда. Нұрсұлтан жақсы кетеді. Ажырасып кетесің дейді де. Бұлар қазір таныстық үстінде ғой. Қызға внимание керек. Мөлдір одан внимание күтеді. Күнделікті звоноктар күтеді. Сен өзің 4 күн алыста жүрсең де, сенен хотя бір звонок, моля, менде бәрі жақсы. Мен жерде пандемия күні келем. Бәрі жақсы болады, уайымдама десең, ол да уайымдап осы секілді қапа болып отырмайды саған арыстан. Енді осы әңгімеден біраз дау шығып тұр да қазір. Вот саған сен еркексің ғой, сол кезде басымыз десе, саған жазу керек. Қалай түсіндірсем болады сендерге мен тәжірибемді. Ол уайымдап отыр ғой, бағын бер айтып отырған әңгімесін тыңдасаң. Нені уайымдап отыр? Сені? Нұрсұлтан айтшы саған, жауап берші мен, дәші түсіндіре алмадым мен ше, шыны керек. Мен мына өз ойдала сөйлеп отыр ғой. Жоқ, Нұрсұлтан дұрыс айтып отыр. Диана ханым үйленгенде не қатысы бар дейді да? Қалай не қатысы бар? Мен мысалға үйленуге қызға келсем, мен ситуационный бір кейбір нелерді қоямын. Егер сөзіңіз аузыңыздан, Нұреке, бізде қазір жарнама, жарнамадан кейін қайта жалғастырамыз. Тағы да бір жаңа үміткер, оның таңдауы кім, бірге білеміз. Жарнамадан оралдық, бискілеммен бірге түскі астарыңыз, шайларыңыз дәмді болсын. Қосылайықты қосуды ұмытпаңыздар. Ортада әлі өзгерісіз арыстан және мөлдір. Мөлдір енді өзінің назын білдіріп қойды. Шынымен де 4 күн бұрын барлығы өзгерген екен, бір-біріне деген бір суықтық пайда болды. Және оны арыстан да дер кезінде түсінген екен. Және мөлдір сөз өзінде қалған еді. Шынымен бұл жерде маған прям обидно болып тұр да, то что менің сезіммен вообще андай реально ойнаған сияқты болды ғой, то что басында келді, ол маған сыртта вообще басқандай әңгімелер айтатын, то что реально сезім бар, но мына жерге кеп сен не знаю сен сезімі жоқ қадам құсап десе жоқ шын ғой. 4 күн сен өзің айттың, пятница күні сезім суып кетті деп. В чем причина? Сен нақты сезім нақты нәрсені айта алмай отырсың, просто сылтау болып отыр мына жерде. Еще сөйт ұстамай тұр деп, реально барлығы сылтау. Сен үшін қызың сезімі деген ол вообще ойыншық нәрсе ма? Жоқ, ойыншық нәрсе емес мөлдір. Қыздың сезімі деген ол өте қарашы, мен саған сөйтіп жауап берейін ба енді? Былай да түсіндіріп жатырмын, былай да түсіндіріп жатырмын, түсінбейсіңдерші? Айта кетсем бола ма? Арыстан Нұртас Рахметков көп. Арыстан. Ау. Ладно, ойнап отырсың ғой сен. Жоқ, мен сендерге мен таң қаламын. Бір мазақ қылып отырған сияқтысың. Жоқ, Айгүл ханым. Арыстан. Айгүл ханым. Ханым Айгүл. Тыңдасын бір бірімізді. Айгүл ханым. Ренжімеңіз, просто мен басында келдім, студия үшін келдім ба, бір негатив кетті ма? Бір суықтық кетті. Айгүл өтірік айтты. Екіншісі. Дұрыс па? Айгүл дайын болса Айгүлді студияға шақырайықшы, дәлел іздеп кеткен еді ғой. Қақ кетті Айгүл. Айгүл келе ғой. Мөлдір не болып қалды? Мөлдір? Вы
жақта жылайтындай іштеңе болатқан жоқ? Жақта барлығы енді қарсы шығыватты ғой. Жылайтындай іштеңе жоқ бияқта. Өтірік келді деп, сонда да мен ешқайсына сенбей, барлығына қарсы шығып, жоқ, ол шынымен де келді деп. Даже туысқандарым айтқан кезде де, жоқ, сіздер оны білмейсіздер, оны мен жақсырақ білем, мен онымен сөйлесемін ғой деп, постоянно жақтап жүретін да? Отношения, мен барлығын түсіндіріп отырмын, сендер түсінбейсіңдер, не істеймін мен? Бұяқта жылайтын іштеңе болған жоқ, мөлдір. Именно, мен түсінбей тұрмын бұл жерде. Мұяқта жылайтын деген іштеңе көріп тұрған жоқ, мөлдір. Үйтіп қатты, өзіңе плюс жинамай қой. Бірінші, Айгүл, сенде бар ма факт? Әтчереш, Диана ханым жаңа мен шықтым, телефонымды алдым. Бірақ менің жазған смс-терім тұрда, мына жерде ол қыздың жазғандарын удалитет тастаған екен. Мен Араймен отқан прямой эфирде туралы жазылған нәрсе болған. Мен скриншот жасаған жоқпын. Бірақ ол дәлел болған болатын. Сол күні менің жазғандарым тұр. Бұл Арайма деп сұраған. Айгүл, мысалы, Айгүлік, бірақ нәрсе айтайын, сен үлкен қызсың. Өйтіп өтірік айтпа келесіде, хорошо? Олай болмайды. Мен өтірік айтып отқан жоқ. Маған жазылғаннан кейін жарайды енді. Мен саған сеніп отырмын, бірақ келесіде өтірік айтпа деймін өйтіп. Жоқ, сен өтірік айт деген не дегенге отыр? Мен өтірік айтып айдаладан бір. Шығарған жоқпын ғой. Вот тұр барлығы. Мен сені өзіме де көрсетемін. Кәні, кәні, где? Жоқ, сен менің сөйлескенімді көріп тұрсың ғой, бірақ именно соның жазған әсіресе. Зачем? Айгүл, саған ондай информация келмейді ғой. Жарайды енді. Жарайды, аха, келесіне көш. Мен айтайын да, бұл есіміз жоқ болса, даже сен осы жерде Моляны ұнатып жүрсең де, сен Арайды сағындым деп те жүрдің ғой. Сол сөзді мен көргеннен кейін, мен сол тақырыпты көргеннен кейін, сен Арай екеумізді аңдудан басқа басқа нәрсемен айналысасың ба? Жоқ, аңдып жүрген жоқпын мен. Енді сен жоқ нәрсені барлығын отырсың. Мен бұл нәрсе, егер сен сол сағындым деген айтылған әңгіме болмаса, мүмкін бұл нәрсені мен есімде сақтап қалмас та емеспін. Өйткені қаншама адамды жазады, мән бермейді. Бірақ именно сол смс-те мен ол кісіге ответ қайтарған болатынмын. Мен өтірік айтып отқан жоқ. Болды, бұл тақырып жабылды деп ойлаймын. Жоқ, қара, Айгүл. Айгүл, қараш, сен алдында сұрадың ғой, сағынып жүрсің ба? Мен саған ответ бердім, мен ол кезде жауап бердім ғой. Оны жаптық біз. Закопали мы. Енді сен айтып қайтын нәрсе тауып отырсың да, бірақ ол нәрсе жоқ сенде. Мен 100% айттым осы кетіп бара жатқан кезде. Как будто сенде бір адам бір нәрсе бар ұқсап жүгіріп кеттің ғой, тук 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 етіп шай қашы. Қайтып келдің, ештеңе жоқ сенде. Давайте бір кішкене сөздеріңе істеріңе сәйкес болсын. Либо өтірік айтасыңдар ма, нормально өтірік айтсаңдаршы, адам сеніп қалатын. Сен дұрыстап сөйле, өтірік айтасың деп. Дұрыстап сөйле, мен өтірік айтып отқан жоқ. Арстан, сен үндемеген сайын басқа шықпа, түсіндің ба? Хорошо, Айгүл. Сен аузыңа еге болып сөйле. Мен маған жазғаннан кейін. Все хорошо, Айгүл. Даже мен сені өзіңе де көрсетемін қазір. Хорошо. Кім көрсетсең, сен соттың қолында. Сен жаңа өзіңе де көрсеттім ғой негізі. Соттың қолында тұр ғой, Айгүл. Алыста тұрған жоқ. Ашуланып отырсың. Сен келген кезде мысалы ашуланам. Өйткені білесің ба неге? Мен өйткені ашуланамын, өйткені өтірік айтып отыр ғой бұяқтайлар. Сен студияны сағынып келдің деді. Сол қытығыңа тиген кезде шындықты бетіңе айтқаннан кейін сен ашуланып кеттің, дұрыс па? Ол студияны сағынып келсем, ода тұрған іштеңе жоқ. Иә, сағынып келдім. Сөйтіп айтсай, сағынып келдім. Иә, Моля, сен емес, студияны сағынып келдім деп. Мен студияны сағынып келдім, иә. Мен сендерді сағындым. Ау, Айгүлек. Егер мен ол маған жазбаса, мен оған жазбаймын. Дұрыс па? Жоқ, неқта... Танымайтын біреуге мен ойнап жазбаймын ғой. Дұрыс па? Так. Қазір мен... Неқта сен қақта Алмашка дегенді бірді ашып қойыпсың да? Мен ашып қойған жоқ. Не істеп қойдың сен? Ештеңе істеп қойған жоқ, маған жазған. Сен скринінді жіберді, маған жазып жіберді. Енді удалитет тастап тұр, мен білмеймін. Енді соны тап та, бір уақытың бар ғой, дәлелде енді. Мен қазір жаздым ол қызға, ответ берсе, скриншоттарын мен өзің жекеңе жіберемін. Все хорошо, а? Давай, Айгүл. Сен бір анда, қалай еді, ендеше сыйшық па, қалай еді, сондай бір... Иә, сондай болайын деп жүрмін скоро. Бұйырса енді, алла бұйырса, сондай бола ғой. Бастамаң жақсы ғой. Жарайды, мәселесі ол бір дәлелде емес. Жарайды, дәлел жоқ екен. Дәлел жоқ. Айтсам бола ма? Арыстан, мен сені мүлдем танымай отырмын. Қазір сен айтып отырсың, сөзіңмен ісіңді сай келмейді дейсің де, өзің істеп отырғаның осы міні. Сен неге мысалы айтам ғой, сен егер де стим десең, қадам стим десең, сен любой бір амалын табасың, сені біле тұра. Неге сен сол кезде звандамадың мысалы, элементарно. Қазір ол қазір айтып отыр да саған ренішін, сен аласың да, жарайды болды, жарайды, мен кешім сұрай салайын. Бір не сияқты болып отырсың да, бір міндет сияқты болып отырсың да. Диана ханым, мен қыздарды мүлдем түсінбеймін. Мен де мүлдем түсінбеймін. Жоқ, бір
күнәс деп қойған сияқты нәрде бір соттың алдына шарқын жүрсің. Сен неге бүйтпедің? Сен неге сүйтпедің? Ей, халықтың алдында болып атырма барлық нәрсе шығып тұр, кешірімін сұрап тұр, жағдайын айтып тұр. Не істейді? На колене отырсың ба? Не істеу керек? Кешірім сұрады ғой, 10 рет кешірім сұрады ғой. Молян жылайтыны бар, что и хотел, на то и нарвалась деген жоқ. Кешірім сұраған жоқпын да, арыстан бір рет те. На что, хорошо, болды. Темірлан үшін қайтадан кешірім сұраймын. Иә. Мөлдір, мен алыста жүрдім. Сетстама мысалы хабарластым, бірақ жаз жібердім. Кешірші мені сол үшін. Маған бұл жерде одолжение жасап, кешірім сұрап керек жоқ. Бәрін алдында деп бір күлдіргін нәрсе қылдырып, серьезная тема болып жатыр ғой. Жарайды, ал сұрай салайын. Зачем такой? Енді мынақта сенбейсің, не істеймін мен? Мен үш рет кешірім сұрадым, мынақта көрген жоқпын мен. Сен бұл қарым-қатынасты до этого шешіп алу керек. Кеше келдің ғой. Мөлдір, сен жылайтындай арамызда ондай бір нәрсе болатын ештеңе болған жоқ. Мен жағдайымды түсіндіріп келіп отырмын. Мен саған айтып отырмын. Сен соның бәрін естіп жылап отырсың. Болған жоқ. Саған бәрібір ма? Сонда сен келдің мына жерге, өзің сезіміңді білдірдің, да? Бірақ то, что сен өзің здесь показываешь, вообще өзің ісімен реально әрекетін келіп тұрған жоқ. Мен бұрыннан осындаймын. Арыстан жаңа мөлдір жылап отыр ғой, жаңа көрдің ғой өзіңді, қасында отырсың. Шынайы сезімің болса қасына барып, мөлдір кешірші мені деп айтуға болар еді, неге жұбатып ше? О, хорошо. Сендер, наоборот, маған подача бересің, сөйтіп істесең, бүйтіп істе деп. Мен қазір өзім басыңа кемеймін сол. Хорошо, хорошо, бауырым. Мен қазір сөйтіп істесем, адал жиын жасама деп шығады мынау маған қазір. Хорошо. Мен өзім сезімім болса, мысқылдап сұрағанша, мен мысқылдап отырған жоқпын. Бауырым, тыңда мені. Тыңда мені. Мен қара, еш рет кешірім сұраған кезде нормальный кешірім сұрадым. Мені кешір, менікі дұрыс емес екен. Айгүл ханым жауап берген кезде сұрақ қойған, мен нормальный жауап бергенмін. Тағы қойдыңдар. Тағы қойып жатсыңдар. Енді тұрып бүйтсеш, сөйтсеш деп жатсыңдар. Мен өзімнің ойымдағын істеп кешірім сұрап қойдым, бауырым. Қараш, маған бүйт сөйт деп указ бермей ақ қой. Мен ойымдағын істеп кешірім сұрап қойдым Айгүл ханымды сұрақ қойған кезде. Жоқ, саған ренжулі ғой, әлі просто әлі кешірмей отыр да. Қасына барып сұрасаң ол бір бөлек. Эфир сыртында ештеңке істемей жатсың. Содан кейін біз мына жақта саған бүйт сөйт деп айтып жатырмыз. Оған бізге не қып ренжіп отырсың? Қараш. И арыстан тұра тұр, мен айтып болған жоқпын. Хорошо. Маржан ханым, бүйт сөйт дегеннен еш нәрсе өзгермейді, иә, өйткені шешімді біліп қойған сияқтымыз. Мөлдірге бір ғана сұрақ қойғым келеді. Егер арыстан таныстықты тоқтатпаса, сен өзің бүгін жалғастыратын ба едің? Жоқ, мен тоқтатамын. Мен и так-то тоқтатамын. Причем? Ренжімеңіздер, мен осыдан 4 күн бұрын мөлдірден суықтықты сездім. Ол маған подачасын берді. Мен сол кезде айтайын дедім, бірақ эфирді айтайыншы деп неттім да, халықтың алдында болғаннан кейін. Мен өзі келіп отырмын, бірақ мөлдірден мен тек қана не көрдім? Сенімсіздік көрдім. Андай бір қатып взаимно сезім жоқ, ештеңе жоқ. Просто білмеймін, эфир керек болған, білмеймін, басқа нәрсе керек болған, ойында ештеңе жоқ. Арыстан, сен өйтіп айтпай қойшы, пожалуйста. Мен бүгіннен бастап мөлдірмен как-то все. Сендерді кім бірінші тоқтатты, сол абырой сынап тұрсыңдар ғой. Екеуміз бірге айттық қой, ондай ештеңе жоқ. Ешқандай ондай жоқ. Бұл жерде реально ортақ шешім десек те болады, бірақ сен мына жерге келіп, ойбай, мен халықтың алдында айтқым келді. Сен егер сол жерде сусасу кезде айтпадың ба? Мен сенен жылылық көріп тұрған жоқпын. Мен вообще сенен сезім көріп тұрған жоқпын деп сен ондай ештеңке айтқан жоқсың. Бір күн ішінде сен қалай сезімің өш қалды? Сен, значит, өтірік, бұның бәрі ойын болды да сен үшін. Сен вообще адамның, значит, сезімін бағаламайсың и өзінің де сөздеріне жауап бере алмайсың. Хорошо. Сондай. Сондықтан да болды осы жерде. Арыстан болды. Айтты, яры қарай да араласасың екенсің енді. Дұрыс айтып отырсың. Дұрыс айтып отырсың. Кетсеш болды енді. Сөйтейік қазір. Жоқ, бауырым, былай ғой негізі. Как-то адам түсінеді де, и түсінген яқтан бірінші тоқтаттым деген әңгіме бөлек та негізі. Бірақ мөлдірде сезіп айтып, мен мақтаныш көріп отқан жоқпын. Екеуміз бірдей сондай шешімге келіп отырдық. Бірдей келіп отырдық. Мен емес, ол емес, бірдей шешімге келіп отырдық осы күні, бүгіннен бастап. Жоқ, мен арсы мынандай нәрсені түсінбей отырмын да, сен 4 күн бұрын мөлдірден суықтықты байқадым дедің. Сонда сен, иә, ол да байқаған, мен де байқаған. 4 күн хабарласпаған осы себеп болып отыр ғой сенде. Сендер хабарласпады деген нәрсені миларыңа сып тастайсыңдар ғой, өйткені сендер қасында болған жоқсыңдар. Мен хабарластым, сен қасында болған жоқсың. Мен конкретно айтып отырмын, сен конкретно сен 4 күн бұрын суықтық байқадым дедің. Сол себептен сен хабарласпадың ғой. Оны талқылағаннан еш нәрсе өзгермейді. Шешім қабылданып қойды. Менің ойымша, иә, сол шешім қабылданды. Мөлдір жақсы қыз өте, ренжітпеңдер. Бірақ ойында басқа нәрсе болғанына мен кінәлі емеспін.
Арстан, давай не будем. Кімнің ойында бұл жерде басқа нәрсе? Жоқ, ойында болғанда сенің ойында басқа нәрсе. Сыйластық. Мен бұл жерде сен сыйладым ғой қанша, вот бүкілін алдында айттым, вот менің қорғаушым болып жүрген адам деп. Мына жерде қаншама адам маған қарсы болса да, қаншама халық қарсы болса да, мен саған вообще қарсы шыққан жоқ. Әрдайым сені жақтап жүретін де. Ал бұл жерде сен маған келіп, ойбай, ойы басқа екен, сонда мен ойым не болды? Сен ойлайсың ба, қыздың сезімі ол оншық нәрсе деп. Сен бұл жерде сезімді бағаламай отырсың. Сен мына жерде басқалай сөйлейсің де, сыртта басқалай сөйлейсің. Мен басқалай сөйлеймін ба? Вот не надо, не деп айттым ал. Айтты бай. Сіздерге өтірім маған шын. Ренжімеші. Бірақ мен ана тоқтатқан деген дальше немене сақыласы ұрысы отыр. Давай, сөйтекші, дұрыс айтып отырсыз. Ақыр тоқтатма, бол тұрып кете өрсіз. Все, давайте, ренжімеңіз. Ана, мынау, қатты сөз соза бермен қажет жоқ. Мөлдір жақсы қыз, бағалаңдар, құрметтеңдер, ұрыспаңдар. Көп-көп рахмет сіздерге. Саған да рахмет, Арыстан, аман бол, сау жүр. Енді айтылып жатыр ғой, бұл жерде жылайтындай нәрсе емес. Менің ойымша, мөлдір сезім үшін бір қатты ғашықтықтан, махаббаттан жылап отырған жоқ. Жай ғана осы кезде таныстық өте керемет бір жақсы әзілмен, ойынмен басталған еді. Шынымен де мүмкін бір жақсы дүние шығып қалатын шығар деген ойда біз де болдық, және ең бірінші соған сенген, сенгісі келген ол мөлдір болды. Және өзінің бір сондай үмітінің, сенімнің ақталмағанын түсініп, қазір қынжылып отыр іштей, оның еш айыбы, әбестігі жоқ деп ойлаймын. Қыз болғаннан кейін әр қайсымыздың сезіміз бар. Мөлдір, мұңайма, барлығы жақсы болады. Енді әрине сыйластықпен, бір жақсы сөзбен қоштасқандарын әлде қайда жақсы еді. Бір-бірлеріңіздің сол сырттағы әңгімелеріңізді айтпай дей тұрғанмен, ары қарай өзіңнің үміткеріңді күтесің, өзіңе лайық сезіміңді бағалайтын, сенің уақытыңды бағалайтын жақсы бір жан жолығады деп 100% сенімен айта аламын. Ал қоштасу бар жерде кездесу бар. Шымылдық жабылсын.